Жамбылда 70-тен асқан ақсақалы шеге үстінде жаттығу жасап жүр. Қария бас бармақпен ақ кеудені жерден көтеру жаттығуын бір дегенде 70 рет жасайды. Тіпті пышақ қырына қолмен тұрып шынығу ақсақалға түк емес. Ақсақал пластик құтыларды жаттығу құралына айналдырған. Спортты серік қылған ол күн сайын 3 шақырым жүгіреді. 70-сінде желдей ұшқан қарт қолы қалт етсе мал бордақылап егінде егеді. Көлігін өзі тізгіндеп, алыс жақын қалаларға сапар шегеді. Қазір қария жасаған әрбір жаттығу желіде желде есіп жүр. Өйткені немересі атасының бейне роликтерін интернетке жүктеп атақты еткен. Тіпті той томалақтың өзінде қолқа салатындар бар. Салауатты өмір салтын ұстанған ақсақал енді елдегі әрбір қарттан өзі жасаған жаттығуларды эстафета ретінде жалғастыруларын сұрайды. Спорт деген жасқа байланысты емес екен. Любой уақытта бастап, любой уақытта спортпен айланысып, ары қарай түрлі нәрселер істеп жасауға болады. Спорттың арқасында жақсымын. Көп ауру дегенді білмейміз, шаршағанды білмеймін, бұлай көп. Соның кейін жаңағы ішпен пышаққа жату, сондайларға қиын нәрселер, енді соған өзімді дайындап бастап жатырмын да. Қазір бір ғана Тараздың өзінде 50 мыңға жуық еңбек ардагері бар. Ардагерлер кеңесі жыл сайын спортпен шұғылданатын қарттардың артып келе жатқанын айтады. Мәселен, таяуда өткен спартакиадада ақсақалдар спорттың 8 түрінен бақ сынасты. 100-ден аса ардагер марафон белсендісі атанған. Біздің 100 шақты аталарымыз, апаларымыз скандинавиялық таяқша дейді. Сол таңертең саябақта өздері серуен құрады. Үнемі бізде бильярд столы тұр осы жерде. Мына жерде мүмкіндігі жасалған далада күн жылыда шахмат, шашка әр түкпір-түкпірінен қаланың келіп ойнайды. Сосын белсенді ұзақ өмір орталығында да осы тренерлер бар, арнайы дайындап осы үйретіп отырған.